Сәлеметсіздер ме көрермендер, біліп жүрегімге жазылып, лайк басуды сұраймын. Мен сіздерге барлық варианттарды айтып кетейін. Өзіңізге ыңғайлысын қарайсыздар. Так, біз мына жерге басып, ауыстырып жіберіп, мына үстіне бассаңыз, көзге сонда мына сіздің картаңыз келесіз, басқа цифра болады. Соның үстіне бассаңыз, сіз бағанағы кез келген өзіңіздің интернет банкингізден ақша жібере аласыздар. Каспий мен Халық банктен басқа банктер комиссия алмайды переводқа. Бірақ ол сіз жаңадан кошелек ашсаңыз бір ай, онда ол сізге емес, бір ай өту керек хотя бы Simplay пайдаланғанға. Алаяқтың алдын алу үшін деп отыр. Так, екінші, сіз Билайннан перевод жасай аласыздар. Кошелек. Билайн комиссиясыз бір жақсы. Сондықтан Билайн номер болу керек. Так, тағы да сіз бір ай пайдаланғаннан кейін сіз касса 24 арқылы тоже соған ақша толтыра аласыздар. Комиссия алады касса 24, сразу айтып қояйын, көп емес, бірақ алады. Бір ай өту керек, шатаспаңыздар, Simplay пайдаланғанға. Қазір данный момент еді, мен де жаңадан ашқаннан кейін пополнить басам, басқа банкте осы маған ыңғайлы суы отыр. Банк жақтан комиссия болу мүмкін дейді. Мынаны басам. Так, біз енді мен де данный момент Каспийді нетіп қойдым, избранный қойып қойдым, бірақ біз басқа банктен пополнение жасаймыз. Мың теңгеден 300 мыңға дейін добавить карту. 300 мыңға ойлап қалмаңыз, бір переводқа ғой, бір пополнение. Добавить новую карту басам. Мына жерде бағанағыдай сақмен дейді аламын, Каспий сияқты тұрады. Мына жерде біз номер картаны жазамыз, пополнение. Одан кейін қай жыл айға дейін жарамды, артың цифрасын жазамыз. Так, мұны мен жаздым, қарап тұрған жоқ болды сіздерде. Так, мен Фортебанктен толтырып жатырмын ғой. Мен лежеке нелерім, сіздерде басқаша болады. Добавить басам, пополнить басам, суманы өзгертіп жіберуге болады. Яғни Фортебанктен Simplay-ге подтверждение басам. Енді сіздің банкіңізге байланысты бір сообщениелер келе, мүмкін енді банкіңізге мысалы почти 90% банкте сообщение келеді, тіркеген номеріңізге. Так, болды, на главный басам. Ақша моментально түседі. Бір жақсысы 90% банк комиссия алмайды, яғни Халық банкінің Каспийден басқа қалған банктер комиссия алмайды десем болады. Мысалы мен Фортеден ешқандай комиссия төлеген жоқ, соны айта кетерлік. Сіздердің сұрайтын біліп жүрегім жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.